16 жасқа толған балаларға арналған. Тез байып кетудің жолын айтайық па? Белгілі бір есеп шотқа тиын-тебен салып, 5 күн ішінде мол қаржыға кенелуге болады. Осындай әңгімеге сеніп, айдың күннің аманында ақшасынан қағылған бір топ әйел сотқа жүгінді. Айта-айта жауыр болса да, алаяқтық деген ауыр қылмыстың азаяр түрі жоқ. Тіпті естір құлаққа үйреншікті жайт сияқты. Олардың қақпанына түскенін түсінген адам азарланып зар қағады. Ал бойы болған сөзі жылмаң, соттағы ақырғы сөзінде өтініп тұрып кешірім сұрап арланады. Армағайын, апта бойына біз куә болған оқиғалардың ізімен арнамызда заң сөйлейді. Бүгін көретіндеріңіз, бұл не деген батпан құйрық? Өзі жұмыссыз қалған адам WhatsApp желісінде арнайы чат ашып, жұртқа тез баюдың жолын ұсынған. 28 күні 50 мың салдым, 29 күні 100 мың салдым. Содан жоқ, бунт басталып кетті. Ал мемлекеттен кезексіз баспанамен қомақты көлемде несие алып берем деп айласын асырғандарға сот қанша жыл берді? Мүшетаевқа қатысты резонансты іске нүкте қойылды. Қылмысын мойындап тұрған адамға сот неге ақтау үкімін шығарды? Ақталған адамымыз өзі апелляциялық шағым келтірді. Яғни мені соттаңдар, мен кінәлімін деп өзі ақтау үкіміне келіспей, соған арыз жазған болатын. Әділдік бар жерде абырой бар. Аудандық сот төрағасының сыр сұхбаты. Заң білмеушілік жауапкершіліктен босатпайды. Зейнет жасындағы әйел бір шөлмек арақты сатқан үшін 17 мың теңге көлемінде айыппұл төледі. 12-ден кейін сатуыңызға болады. Сот жүйесіндегі жаңашылдықтар турасында айтамыз. Әлеуметтік желіні пайдаланушыларды алда барбаудың мықты тәсілін тапқан қызылордалық заң алдында жауапқа тартылды. Ол монета атты бағдарлама құрып, сол арқылы жұртты тақырға отырғызған. Неғұрлым көбірек ақша салсаң, соғұрлым молырақ табыс табасың деген желеуіне сенгендер интернет алаяққа оңбай алданып қалды. Бұл болма, осы аптада елді дүрліктірген резонансты іс аяқталды. Жұртты ұлардай шулатып, өзі қашып жүріп, ақыры полицияның жетектеуімен сот залына әкелінген сотталушы Мүшетаевқа қатаң үкім кесілді. Оның жалдамалы баспанамен қомақты көлемде несие алып берем деп адамдардың сеніміне кіргені соншалық, жәбірленушілер соттың соңғы отырысына дейін қарызды қайтарар деп дәмеленіп келді. Тіпті кешірім беруге дайын болды. Бақандай 15 миллион теңгені сотталушы әзірге қайтара қойған жоқ. Алаяқтыққа барған үшін жап-жас жігіт жазасын темір тордың ар жағында өтейді. Адамнан айла артылған ба, жұрттың осал түсін дөп басып, өзгенің арқасында шалқып жүргісі келетіндер құйтырға әрекеттерге баруда. Қазіргі тілмен айтқанда, бизнестің көзін тауып алғандардың дәурені жүріп тұр. Айталық Таспөгет кентінің еш жерде жұмыс істемейтін тұрғыны WhatsApp-тан монета деген чат ашып алып, белгілі бір схема бойынша ақшаны еселеудің жолын ұсынған. Салған ақшаларын 5-10-15 күндік салыммен 20% құрайтын үстем ақысымен қосып ақшасын көбейтіп алуға болатындығы және кез келген уақытта алғашқы салған салымын толық көлемде қайта алатындығы туралы жалған ақпарат таратқан. Алаяқтың құрығына іліккендердің бірі 5 баланың анасы. Сот процесіне ат арылтып, Түркістан облысынан келді. Қалтасынан қағылғандардың тізімінде Алматы, Жамбыл өңірлерінің тұрғындары да бар. Интернетте чаттар көп қой осындай. Соған менің қайын сіңілім кірген екен. Маған бұны қайын сіңілім айтты. Ол қыздар жәбірленуші, оның 70 мың ақшасы бар. Сол маған айтты. Жінше монета капитал дегеннен ақша алып салуға болады деді. Содан кейін приглашалканы берді. Через WhatsApp. Сол арқылы кірдім, өзім костюмімді, шотымда ақша бар тұғын. Бірінші 50 мың жібердім, кейін 80 мың жібердім, кейін 100 мың жібердім. 28 күні 50 мың салдым, 29 күні 100 мың салдым. Содан жоқ, бунт басталып кетті чатта. Биржевый доход, бір жағынан продажадан сендер процент алып отырасыңдар. Соған ақша салсаңыздар, үстін пайызын алып отырасыздар, пайызымен деп. Соған 450 мың ақша салып жібердім өзім. 450 салсаңыз 800-ге дейін даже үстіне бірге бір қосып ақша аласыз дегенсің.
Бұл іс бойынша жәбірленушілердің саны 6-ау, алайда сотталушының айтуынша чатта 100-ден астам адам болған. Олардан түскен қаражатты өзінің емес, танысының есеп шотына аудартқан. Және әлеуметтік желде де сол танысының атын жамылып әрекет етіпті. Солай жұмыс басталып, соны ақыр аяғында жанды ой бұзылды. Толығымен күнәм мойындайым, қателік болғанын мойындайым. Евро мен доллардың ойналымы бар еді. Сол арқылы күнде ақша табуға болады. Жетпей қалды оған. Алтын көрсе періште жолдан таяды дейді ғой. Сондай қателік болды. Сауда сақал сипағанша деген байып кетпес ау жыртығын жамағысы келгендер осылайша қалтасынан қағылды. Ал айласын жасайым деп айылын жи алмай қалған тұрғын түзу жолынан жаңылды. Жәбірленушілерге шамамен 1,5 миллион теңгедей шығын келтірілген. Сотталушы ташматып, сот процесінде, яғни бас сот талқылауында өзін кінәсін толық мойындап, шын жүректен өкінетінін көрсетті. Және осы жәбірленушілерге келтірген шығынды ішінара өтегенін сот оны жеңілдетін мәселелерді тапты. Сонымен қатар осы сотталушы Ташматовтың бұрын соңды сотты болмағандығын, кәмелет жасқа толмаған балаларының бар екендігін ескеріп, оған Қылмыстық кодексінің 190-шы бабының 2-ші бөлігінің 2-4 тармақтарымен кінәлі деп танып, 2 жыл мерзімге бас бостандығынан шектеу жазасы тағайындалды. Кезексіз үй әперем, қомақты көлемде несие алып берем, жалпы кез келген шаруаңызды ептеуге шама жетеді. Бұл қу құлқынның қамын ойлап, жұрттан қаржы жымқырып қалуды ойлайтын алаяқтардың жаттанды сөзі. Әкімдікте жұмыс істеймін деп біраз адамды сан соқтырған Мүшетаев сот талқылауы барысында да құйтырға әрекеттерінен жаңылған жоқ. Сот процесі бітуге таяп қалғанда сотталушы ізім-ғайым жоқ болып, ақшасын қайтара алмай жүрген жәбірленушілер тағы да шулап қоя берді. Жар сөз алдындағы үзіліс кезінде сотталушы залдан кетіп қалып, келесі процеске келмегендіктен төрағалық етуші оны мәжбүрлеп алдырту жөнінде қаулы қабылдады. Қаулы шығарып берем, келесі сот отырысында полиция қызметкерлері ерекше түрде осы жерге сот отырысын алдыртуға. Бұл жолы полицейлер Мүшетаевтың қолына кісен салып, сот залына жетектеп әкелді. Қасында сыбайласы Бекбаева да бар. Екеуі осыдан бір жыл бұрын алдын ала жоспар құрып, сөз байласып, алаяқтық жолмен ақша табуға кіріскен. Жәбірленушілердің арасында ең көбі 3 миллион 900 мың теңгеге жуық қаржысынан қағылғандар бар. Қайғайсы да соттың шешімін тағатсыздана күтуде. Тездетіп ақшаларын қайтарып алғысы келеді. Бұл заң сөйлейді хабарының 6 сәуірдегі шығарылымы. Жас ана сәбиін құшақтап балабақшаға емес, артынып-тартынып сұп-суық сот залына келіп отыр. Еріккеннен емес, 1 миллион теңгесін қайтара алмай дауласып жүр. Бірақ баласын бірнеше сағатқа қалдыратын жері жоқ. Не пәтер алам деп біреуге берген ақшасы, не уәде етілген баспанада жоқ. Ал егде жастағы мына жәбірленуші қалай болғанда да сотталушылар әділ жазасын алса екен дейді. Ақшасынан қағылған емес, қапыда баласынан айырылғаны жанына қатты батады. Былтыр шілде айында ортаншылының бүйрегін ауыстыру мақсатында донорға төлейтін қомақты қаражат іздеп жүріп, осы адамға тап болады. 15 миллион теңге несие алам деген оймен сотталушыға 800 мың теңгесін ұстата салған. Артынша мен ортада делдалған жаңа Бекбаева деген қыз бала. Соған Мүштайыпқа 8 мың ақша мен алып шыққан бойда. Артынша Бекбаева айтын, мына баланы сен қажеті жұмыс істейтін бала дейм, облыстық әкімдерісті жұмыс істейді. Бірнеше айға созылған процестің жар сөзіне де кезек келді. Сотталушылар Мүштайып пен Бекбаева пәтер алып беру үшін және несие алып беру үшін жәбірленушілерден жалпы 17 289 мың теңге ақшаға алаяқтық жолмен жымқырған. Сотталушы Мүштайыптың іс-әрекеті ауыр қылмыс болып есептеледі. Біреудің жалғыз түйір жас баласы басының жастығымен осы айыпты толығымен мойындап, ішінара жәбірленушілер келтірген залалды өндіріп, шын жүректен өкінетінін ескеруіңізді сұраймын сіздің тарапыңыздан. Бәрімізді сорлатып, жылатып отырсың қаншама ақша. Тырнақтап жинап отырып, сен сияқты қомақтап, бүйтіп алып отырған жоқпыздар. Соны бізді жылатып отырсың ғой, сол тырнақтап жинағанымызды. И то біз біреуден алып отырмық ол ақшаны, үстіне қоспасын қосып отырып, төлеп отырып, әлі төлеп келатырмық. Жылатып келатырсың сен әлі бізді. Сорлы қылдық қой адам, сорлы қылдың сен адамды деген. Аласыз. Жақсы. Құдай да жазаңды берсін, үкімет те сен жазаңды берсін. Сонда.
Шыны керек сотталушылар қарызды ішінара қайтаруға әрекеттенді. Жәбірленушілер әйелге кешірім бергенімен жас жігітке әлі де ашулы екенін жеткізді. Сотталушы жазамдалуға дайынмын деп, тараптармен судьядан істегенісі үшін кешірім сұрады. Шындықпен кешірім өтінем сіздердің ашуларыңызға, тілімін сіздердің жүректеріңізге тетін сөздер айттым, сіздердің отбасыларыңызға кекілшін туғыздым, жазамды алуға дайынмын. Сот үкімі заңды күшіне 15 күн ішінде енем дегенше, мені жәбірленушілердің ақшасын қайтаруға мүмкіндік беруіңізді өтінемін. Өзімнің істеген пәнді толықтай мойындайын. Қылмыстың атының заң бар екені шүбәсіз. Жәбірленушілерден кешірім сұраймын, қайталамаймын, өтінемін. Сот үкіметті. Сотталушы Мүшетаев Қуаныш Есенұлы 1992 жылғы үкім бойынша тағайындалған жазаны өтелмеген бөлігін ішінара қосып арқылы тұтқындықты 4 жыл 6 ай мерзімге бас бостандығынан айырып тағайындалсын. Жазасын қылмыстық атқару жүйесінің орташа қауіпсіздік мекемесіне өтеу белгіленсін. Сотталушы Мүшетаевқа қолданған күзетпен ұстау түріндегі бота жазасы өзгеріс қалдырып, жаза өтеу мерзімі 2019 жылғы сәуір айының 18-ден бастап есептелсін. Сотталушы Бекбаева Құралай Нариманова Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190 бабының 2-ші бөлігі бойынша тармақтарына кінәлі деп танылып, 1 жыл 6 ай мерзімге бас бостандығынан шектеу жазасы тағайындалсын. Бұл топтап шарасының күші жойылып, сот залынан дереу қамаудан босатылсын. Қазіргі таңда осы алаяқтармен ұрыларға қатысты заң күшейтілді. 190 баптың 3-ші бөлігінің 2-ші тармағымен, яғни бірнеше рет қылмыс жасаған болса, ол жәбірленушімен татуласса да, келтірген шығынның орнын толтырса да, ол қылмыс жауап күшінен босатылмайды. Яғни оны сот бас бостандығынан айыру жазасын тағайындауы мүмкін. Бір мәселе. Опық жегендер әдетте не болғанын түсінбей қалдым, гипноз жасады ғой деймін, ол сондай сенімді сөйлегендіктен нанып қалдым десіп жатады. Әй, бірақ өзімізден де барау. Негізі ауруын жасырмайтын саланың бірі осы сот саласы. Әсіресе жоғарғы сот төрағасы Жақып Асанов қорытынды жиындарда жазықсыз жандарға жөнсіз үкім кескен судьялардың атын атап түсін түстеп тұрып, кеткен кемшіліктерді жоюға басымдық береді. Осындай жиынның бірінде қарапайым малшыға өмір бойы бөтеннің малын бауға тыйым салған тараздық судьяның шешімі қатты сынға ұшыраған еді. Расында малшының қолынан басқа не келеді? Ал енді мүгедек, мүгедек болғанда да соқыр адам атпен ауылдың шетіне барып, қақпанға ақ бөкенді түсірт дегенге сенесіз бе? Қылмысын мойындады екен деп, судья осы жайтқа көз жұма қарағанда тағы бір тағдырға балта шабылар еді. Шындық бар жерде өтірік байқап жүреді деген тура биде туған жоқ айдарында ерекше сыр сұхбат. Мен 2016 жылы Арал аудан сотында жұмыс істеп жүрген кезде, қызмет істеп жүрген кезде ақтау үкімін қабылдаған. Ол ақтау үкімі өмір бақи өзіме сабақ болады деп есептеймін, себебі заңсыз аңшылық бойынша белгілі бір адамды қылмыстық жауапкершілікке тарту үшін сотқа жолдайды қылмыстық істі. Ол бойынша мынау сотталушы бірінші топтағы мүгедек, яғни көзі көрмейді. Өзі адамның ертіп жүруімен жүретін азаматқа заңсыз аңшылық жасадың деп айып тағады. Айып бойынша өзінің тұрғылықты мекенжайынан 60 км жерге атпен шауып барып, қақпан құрып, сол жерден мынау кик дейміз ғой, ақбөкенді сол қақпанға түсіріп алып, сол жерде оны мауыздап етін алып, терісін тастап кетіп, үйіне келген есебінде айып таққан. Бірақ сот тергеуі деген болады, сот тергеуі бойынша анықтағанымыз осылай біршама заң бұзушылықтар орын алғанына байланысты ол азаматты ақтадық, себебі оған бірден бір себеп оның мүгедек болуы. Заң бұзушылық ол жерде тергеуші тергейтін қылмыстық істі анықтаушы анықтаған, яғни процессуалдық норманы өрескел түрде бұзып, барлық іс бойынша қабылданған процессуалдық нормалар заңсыз деп есептелінген, және де ол бойынша іс бойынша тағайындалған сараптама заңдық күші жойылып кеткен заңды басшылық қалып тағайындалған. Оның барлығы дәлелдемелер қатарынан заңсыз дәлелдемелер ретінде дәлелдемеден алынып тасталып, жаңағы айтып отқан азаматымыз ақталды. Бұл жерде бір қызық жайты, ақталған адамымыз өзі апелляциялық шағым келтірді, яғни мені соттаңдар, мен кінәлімін деп өзі
ақтау үкіміне келіспей, соған ары жазған болатын келіспей. Бірақ жоғарыға инстанция, яғни Қызылорда облыстық қылмыстар жүзінде сот алқасы үкім заңды деп тауып, ол үкім заңды күшінде қалды. Өзі бір метр ары көрмейді. Бір метрдегі адамды танымайды. Жетекпен жүретін азамат қой. Тек қана менің өз жерде ой түйгенім, өзінің балаларын арашалау үшін ғана мойнын алған деп ой түйдім. Өйткені мынау киіктің етімен балаларын бірінші болып ұстаған мынау темір жол вокзалында етті алып кетіп баратқан жерінде анықтаған сараптама жіберген кезде еттің өзі ненің еті екенін анықтау мүмкін емес, бірақ мынау еттің үстінде жабысып тұрған қылтықтар бар емес па? Сол қылтықтар ғана ақбөкенге қылтығына жататын ғана анықтап тұр. Яғни қылтықтың қайықтан келіп ол еттің үстіне түскенін біз дәлелдей алмады тергеу органы, өйткені сот мынау қудалау органы емес, оны дәлелдеу міндеті прокурорға жүктеледі. Ол және алдын ала тергеу органына жүктелгеннен кейін олар оның шығу тарихын дәлелдей алмағандықтан ол заттай дәлелдеме ретінде қабылданған жоқ. Қазіргі кезде өздеріңіз білесіздер, бізге үлкен талап қойылады, яғни біз көп нәрседен бас тартамыз. Достық арақатынастан үзілдік десек те болады, араласпауға тырысамыз, ағайындықтан да қаламыз, кей кезде тойына бара алмаймыз, мысал ретінде ғой ол, жиынына бара алмаймыз. Осындай шектеулер көп, өзіңді дұрыстап, былайша айтқанда біз тек қана азаннан кешкейін ғана судья емес, біз тәулік бойы судьямыз. Судьялар елбасымен тағайындалдықтан, елбасы осындай құрметке бөлеп жатқаннан кейін біздің міндетіміз және парызымыз деп ойлаймыз, барған жерде дұрыс және адал жұмыс істеу. Өзім үйленгенмін, төрт балам бар, оның екі ұл, екі қызым бар, және де онымен тоқтап қалмаймыз деген ойдамыз. Дұрыс адаммын деп есептеймін, ең бастысы өзімнің антыма адал адаммын. Ал мінезіме бағаны ел берер. Эфирде «Заң сөйлейді» хабары. Азық түлік дүкенінің сатушысы арақ сатам деп шамамен 18 мың теңгеге шығындалды. Негізі елімізде түнгі 21-ден ертеңіне түскі 12-ге дейін градусы күшті ішімдікті сатуға қаттан тыйым салынған. Осыны ескермеген егде жастағы әйел бір шөлмек үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сонымен нақты нешеге дейін дүкендерде спирттік ішімдікті сатуға болмайды. Бұл сұрақтың жауабын азаматша сот залында бірақ білді. Алайда заң білмеушілік сатушыны жауапкершіліктен босатпайды. Қала тұрғыны күндізгі сағат 11-дің шамасында бір шөлмек арақты сатқан үшін енді 17 мың теңгеден астам айыппұл төлемек. Өйткені кешкі сағат 21:00-ден келер күні сағат 12-ге дейін, яғни 15 сағат бойы елімізде спирттік өнімдерді сатуға заңмен тыйым салынған. Сізге 17675 теңгеге айыппұл салуға қаулы етті. Аталған айыппұлды бір ай мерзім ішінде өз еркімен төлеу қажеттігі түсіндіріледі. Ал мұнда ұрыс-керістің салдарынан болған құқық бұзушылық бойынша әкімшілік іс қаралуда. Тұрмыстағы келіншек туған інісінен таяқ жеген. Сот мәжілісінде інісі әпкесінен кешірім сұрап, тараптар татуласты. Құқық бұзушылық жасағандарға әкімшілік жаза ретінде 10 айлық есептік мөлшерінде айыппұл салу немесе 10 тәулікке әкімшілік қамақ көзделген. Негізі кез келген дауды сотқа келмей-ақ үйде отырып та шешуге болады. Виртуалды сот деп аталатын қанатқақты жоба арқылы бүгінде көптеген істер онлайн тәртіпте қаралуда. Ол үшін ұялы телефонға арнайы TrueConf бағдарламасы жүктеледі және қатысушыларға сот отырысы болатын уақыт көрсетілген SMS хабарлама жіберіледі. Хабарлама алған адам мобильді байланысқа дәл осылай қосыла алады. Ауылдық жерлерде бейнебайланыс әкімдіктер арқылы жүзеге асырылады. Ал жергілікті соттарда ай сайын өтетін ашық есік күнде мамандар осылайша халыққа түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Барлық сотта жасалып жатқан мүмкіндіктердің барлығы бұл халық үшін. Мысалы, виртуалды сот ол өте тиімді нәрсе халық үшін. Ол жерде азаматтардың сотқа келуге ешқандай қажеттілігі жоқ. Ол азаматтардың уақытын үнемдейді. IT технологияның жаңа мүмкіндіктері әрі уақыт үнемдеуге, әрі қағазбастылықтан құтылуға да септігін тигізуде. Сот жүйесіндегі әрбір жаңашылдық елдің кемелденуіне септігін тигізіп, төрімізге әділ төрелік жайғасатын күнде туар. Біз осы тұстан хабарымыз түйіндейміз,
Бітімі бар ел, бітімі.